Майқайың алтын шахтасындағы апатқа қатысы бар кәсіпорынның 6 бірдей қызметкері қамауға алынды. Оларға тау-кен және құрылыс жұмыстарын жүргізу кезінде қауіпсіздік ережелерін бұзу дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалған. 6 қызметкерде облыс орталығындағы полицияның уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Естеріңізге салайық, биыл 4 қаңтарда Майқайың алтын шахтасында жер опырылып 4 бірдей құтқарушы отырған автобус жер астына құлап кеткен болатын. Салдарынан көлік ішіндегі 4 адамда мерт болды. Құтқарушылардың екеуінің денесі сол күні табылса, қалған екі құтқарушының мәйіті тек 7 айдан соң ғана табылды.